Жаңа тәлім мутаалим, тәлімул мутаалим кітабы бізге ілім алу жолын үйрететін болса, қазіргі оқып бастағалы жатқан кітабымыз жалпы адам баласы өзінің Аллаға бастаған жолын қалай алып жүруі керек. İhsan ғылымының кітабы. Бұл Ата Илля Ас-Сакандари деген атты үлкен ұлы ғалымның кітабы. Бұл кісі Тәржуманул Уасирин деген лақап атқа ие болған. Тәржуманул Уасирин деген Аллаға жетушілердің тәржімәні. Яғни кім бұл кісі Аллаға өзі жетіп қойып, және де осы жету жолын, Аллаға жету жолында не істеу керек? Қандай қиындықтарға жолығады? Сол қиындықтарды адам қалай жеңіп өту керек? Өзінің нәпсімен қалай күресу керек? Осы жолдардың барлығын өте керемет түсіндіріп берген ұлы ғалымдардың бірі. Бұл тасауф ғылымының ғалымдары. Тасауф ғылымының ғалымдары. Және де алдымыздағы бұл кітап Тәжул Арус деген кітап, яғни жас боз баланың жігіттің тәжі деген атқа ие болған. Сондай мағынаны береді. Яғни нағыз бізге жас кезімізде керек болған мағлұматтарды жазған. Біздің осы қазақ жеріне, өзіміздің қоғамымызға айтатын болсақ, жалпы барлығымызға үлкеніміз бар, кішіміз бар, еріміз бар, әйеліміз бар, барлығымызға тікелей қатысты болған кітап. Бұл ғалымдар сондай бір ерекше мағыналарды шығарып берген. Өздерінің әрбір тақырыптарында, тарауларында иншалла ол мәселелерге келеміз. Енді бұл кітапта біз өзіміздің жаңа айтқанымыздай нәпсімен қалай күресеміз. Нағыз осы Рамазан айында бізге үшін өте қажетті кітап. Рамазан айында ертең осы айда өз-өзімізді қалай туралап аламыз, және де ертең Рамазан айынан шыққаннан кейін де қандай азықпен шықтық. Осы нәрсе біз үшін өте қажетті болып табылады. Алла Тағала жалпы адам баласын жаратқаннан кейін оның бойына екі жақтама мағынаны қабылдайтын, екі жақтама нәрсені қабылдайтындай қасиет берген. Біз бойымызға жақсы қасиетті де қабылдаймыз, және де бойымызға керіғай, жағымсыз мінез құлықтарда қасиеттерді жинап аламыз. Енді Алла Тағала Құран-ы Кәрімде не дейді? Әузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, вашшамси ва дұхаха, والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. Осылардың барлығын айтып келеді. Яғни күн, о күн мен Алла Тағала серт беріп жатыр. Алла Тағала жер мен серт беріп жатыр. Яғни ай бізді қоршаған айналамыздағы жан, жұлдызы бар, күні бар, айы бар, жері бар, тауы бар. Осылардың барлығын мен серт беріп келіп وَنَفْسٍ وَمَا زَكَّاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Және де Аллах Тағала біздің нәпсімізбенен серт беріп жатыр. Кім де кім сол нәпсін тазартса, құтылады дейді. قَدْ أَفْلَحَ құтылды, مَنْ زَكَّاهَا kim özünün nefsini tazartsa. Ve kadı khabe men desse. Kim özünün nefsini lastasa, onda tutuldu dedi. Demek, nefsini terbiyelemenin onu tazalau, bunu köpşilik biletin amaldır. Allah Teala sonduktan da, Kur'an'da, kadı eflaha men arafa keyfe yüzekki nefsehu degen jok. Yani, adam balası kim өзінің нәпсісін қалай тазартуды білсе, ол құтылды деген жоқ Алла Тағала. Кім нәпсісін тазартса, сол құтылды деді. Адам баласы, кез келген барлығымыз, кез келгеніміз,
Бұл өмірдегі ненің дұрыс, ненің қате екендігін жалпыламай білеміз. Кез келген адам баласы арақтың, ол мұсылманы болсын, кәпірі болсын тіпті, арақтың негізі дұрыс емес екендігін біледі. Діни жағын алып қарамаған кезде негізі арақ, шарап зиян екендігін біледі. Зинақорлық зиян екендігін біледі. Ол тек қана мұсылмандардың отбасында ғана зина харам, зинаға жоламау керек. Әйелі еркегін біліп қойса, еркегі әйелін біліп қойса, тасталқан жаңдай ұшу болып жатқаны тек қана мұсылмандардың несінде ғана емес ол, Алла сақтасын. Мұсылмандарға қатысты дүние емес. Кәпірлердің отбасыларында да осындай жағдай болып жатады. Неліктен? Әйелі басқа біреумен зина жасап қойса, күйеуі басқа бір әйелмен зина жасап қойса, неліктен ұрыс керіс болып жатады? Себебі адам баласы жалпы бұл өмірде өзіне не нәрсенің зиян, не нәрсенің қатерлі, жағымсыз екендігін біледі. Бірақ білу адамға пайда алып келуі де мүмкін, алып келмеуі де мүмкін. Және де бір ғана білім бұл мәселені шешпейді. Ал енді мәселені шешетін сол білімге амал еткен адам. Соған амал ете отырып, өзінің нәпсісін тазалаған адам. Дұрыс амалдарды жасап, қате амалдардан тыйылған адам. Міне осындай нәрселерді біз дінімізде ашық, анық, дәлелсіз-ақ белгілі болған амалдар деген осындай жаңағы сыныптың, осындай топтың ішіне кіретін амалдар. Жаңағы арақтың харамдығы, зинаның харамдығы, ұрлық жасаудың дұрыс емес екендігі. Бұл дінімізде біреу, ей, арақ ішу харам десе, сізден біреу дәлел сұрайма мұсылманын? Мұсылман адам дәлел сұрайма? Жоқ, оны білеміз ғой енді. Қоя алмай жүрміз ғой дейді. Білеміз ғой дейді, білеміз ғой дейді. Дәл сол секілді ұрлаған адамға, ей, мынау ұрлағаның дұрыс емес десе, сен маған бір дәлел алып кел деп айта ма? Жоқ, ондай дәлелдесу деген нәрсе ол жерде жүрмейді. Енді жасап қойдық, не істейміз дейді деген секілді. Демек, нәпсіні біздің нәпсіміз біз біліп тұрған нәрселерді қалай береді, жасай береді. Біліп тұрмыз қате екендігін, бірақ жасай береді. Ал керісінше біліп тұрып жасауымыз керек болған нәрселерді нәпсіміз қалауы мүмкін, жасамауы мүмкін, бізді алшақтатуы мүмкін. Намаз білеміз, парыз. Ораза білеміз, парыз. Қажылық білеміз, парыз. Зекет білеміз, парыз екендік. Бірақ нәпсіміз оған сол амалды жасауменен біздің арамызға кедергі болуы мүмкін. Жасама. Мал мүлкіңді қайдағы жоқ біреуге бөліп бересің бе? Жаңадай тон қайып, астыңды жуып, мешітте жүресің бе? Бүкіл уақытыңды құртып. Қажылыққа барғанша, оданша жаңадай барып, Тайландқа барып демалып қайтпайсың ба? Египетке барып демалып қайтпайсың ба дегендей. Нәпсі біле тұрған нәрселерді не істеткізеді, не істеткізбей қояды. Керек нәрсені істеткізбейді, керек емес нәрсені бізді мәжбүрлеп қояды. Енді бірақ нәпсіні тәрбиелеуменен, нәпсімен жұмыс істеу, нәпсіні емдеу бұл осы өмірдегі ең қатерлі, немесе ең қиын жол болып табылады. Оның мысалы мынандай. Кез келгеніміз қазір ауруханаға барып, арнайы анализдерді тапсыратын болсақ, біздің бойымыздан әйтеуір біз білмей жүрген бір аурудың түрлері шығуы мүмкін. Сенің бауырыңда мынандай нәрсе пайда болып жатыр, бүйрегің кішкене тас жиналып жатыр екен, асқазаныңда кішкене жара болып жатқан екен деген секілді. Давлениең мынандай екен. Әйтеуір біз көріп жүрген, не өзіміз көріп жүрген нәрсемізді алып барамыз. Менде осындай температура көтеріліп жүр. Осындай жағдай болып жатыр, осыны көріп бер. Немесе өзіміз білмей жүрсек те барып тексере қалсақ, жаңағы аппараттар бізге сартылдатып анализдің нәтижесін шығарып береді. Сенің бойыңда мынандай. Ал нәпсі болатын болса, адам өзінің ішінде қандай нәпсі ауруларымен ауырып жүргендігін сезбеуі де мүмкін.
сезбеуі де мүмкін. Яғни, ол бір адам тәкаппарлық жасап жүруі мүмкін, бірақ оны сезбеуі де мүмкін, оны ол дұрыс. Дұрыс нәрсе істеп жүрмін деп ойлау мүмкін. Бір адам екіжүзділік жасап жүруі мүмкін, бірақ ол оны сезбеуі де мүмкін. Біреу көрер көзге жасап жүруі мүмкін. Біреу сабырсыздық танытып жүр, біреу Құдайға емес, өзіне разы болып жүр мүмкін, немесе өзіне тәуекел жасап Құдайға тәуекелді ұмыт қойған болуы мүмкін. Оны өзі сезе алмайды. Және де оны апарып, ауруханаға апарып, менің нәпсімді тексеріп берсеңіз, менде қандай проблемалар бар? Томографияға жаңа неге УЗИ-ге салады? Ішіңізде та, жүрегіңізде сізде сабырлық деген нәрсе жоқ екен. Сіз Құдайды ұмытып қойыпсыз. Құдайға емес, басқа біреуге сеніп, серік келтіріп қойыпсыз. Жүрегіңізде осы нәрсе көрініп тұр деп айта ала ма? Жоқ. Оны ешкім айта алмайды сыртқы көзбен. Одан да қиыны адамның өзі де сезе алмайды. Ал ауруды, кәдімгі жан, тәніміздегі ауруды сеземіз. Мына жағымыз ауырып жүр, өкпеміз ауырып жүр, ыстығымыз көтеріліп жүр. Сеземіз. Немесе біреуге алып барсақ, сезбесек те біреуге алып барсақ, оны ашықтап анықтап бере алады. Ал нәпсі болатын болса, өзгелер сен сезбеуі былай тұрсын, адамның өзі де сезбейді. Сезбей қалуы мүмкін. Сондықтан да бұл нәпсіні тәрбиелеу, нәпсіні емдеу ең ауыр, ең бір жағынан қауіпті, екінші жағынан ең ауыр ем түрі болып табылады. Енді осы нәпсісін адам біле тұрса да, не қыла тұрса да, жалпы мен нәпсімді тәрбиелейім деп осы тірлікке жұмысқа кіріскен адамның өзі өзін жақсылыққа шақырады, айналасындағыларды да жақсылыққа шақыруы мүмкін. Жалпы біз бір-бірімізді жақсылыққа шақырамыз бұл өмірде. Дұрыс қой. Жаңа нәпсіні тәрбиелеу мақсатында көшеде жаңа ақсақалдар, жас балдар бір нәрсе істеп жатса, "Ей, балам, мынаны істеуге болмайды. Зиян болады, болашағыңа зиян болады, айналаңа зиян болады." айтады. Бірақ осы жақсылықты жақсылыққа бастайтындар өте көп. Бір-бірімізді біз жақсылыққа көп шақырамыз жалпы. Үйту керек, бейту керек, лай істеу керек, лай істеу керек. Бірақ сол жақсылықты соңына дейін жасайтындар өте аз болып табылады бұл өмірде. Бұл одан сайын нәпсінің, нәпсіменен күресуге, нәпсіні емдеуге тағы салмақ қосып береді. Тағы жұмыс қосып береді. Енді біздің бізге ең өзекті мәселе болған дүние бұл нәпсіменен күресу мәселесінде зерігіп қалу деген зерігу, жалығу. Ең бірінші, ең негізгі бізді жаңадай нәпсімізді емдеуден тосатын нәрсе осы екен. Бұл жөнде Амр ибн Ас радиаллаху анху зерігу мінез құлықтың ең өтірікшісі, немесе ең біздің қазақ тілімен айтқан кезінде жаңадай жалғаны, құнсызы, салмақсызы мінез құлықтардың ішіндегі, мінез құлық деп жақсыны емес, жақсысыны ғана емес, жалпы бүкіл адамның бойындағы мінез құлықты атайды ғой. Мынаның мінезі нашар екен дейміз. Бұл себебі ұрысқақ, себебі жаңа ашушаң, себебі өңкей жаман ойлайды дегендей. Немесе мінезі жақсы, тек жақсы ойлайды, өте сабырлы дегендей. Мінез құлық, бүкіл мінез құлықтардың ішіндегі ең адамға жаңағыдай өтірікке шақыратын, салмақсыз, құнсыз болған, ең әлсіз болған мінез құлық ол зерігуменен жалығу екен. Себебі адам бір істі бастап, істей бастайды да, лезде зерігіп қалады, жалығып қалады. Рамазан басталды. Бірінші күні мешітімізге Аллаға шүкір мысалы 1000 адам келді. Екінші күні 1000 адам 800-ге азаюы мүмкін. Үшінші күні ол 700-ге кетеді. 30-шы күні 30 адам қалса да
таңғаларлық жағдай емес. Неге? Себебі жаңағы басындағы табандылық, құлшыныс, құштарлық, махаббат, сағыныш. Бұның барлығын келетті жалығу, зерігу деген нәрсе түпәйгісін жоққа шығарады. Өйткені жаңағы ненің бәрі қаяққа кетті жаңағы сезімнің бәрі. Ол адам сол сезімді жаңартып, соны қуаттап, оған керекті, қоректі беріп отыра алмаса, жаңағы күннен күнге жалғау басылады. Тұрамыз намазда, бірінші күн енді сағынып келдік қой енді. О, 20 ракағат жеңіл өтті. Екінші күні келеміз, ішіне ауырлай бастайды. Үшінші күні келеміз, 8 ракағаттан кетіп қалсақ қалай болады? Бауырларымыз осы кетіп қала береді ғой. Сүннет қой деп. Сондықтан да Амр ибн Ас радиаллаху анху бүкіл мінез құлықтың ішіндегі ең нашары зергу мен жалығу деген. Өйткені адамды табандылықтан да, махаббаттан да, сағыныштан да бәрінен айыратыны осы екен. Енді және де осы нәпсімізбенен күресу мәселесінде бұл біздің кітабымызға не болып жатыр? Кіріспе ретінде айтылып жатқан дүниелер. Кітабымызға кіріспе ретінде. Және де бізге енді керекті дүние осы әрбіріміз еш уақытта мен деген сөзді ұмытуымыз керек. Мен намаз оқуға келдім. Мен ораза ұстадым. Мен тарауих намазын оқыдым. Мен ауызашар бердім. Мен пәлен, мен түген, мен. Осы нәрсені ұмыту керек. Барлық нәрсені беруші тек қана Алла. Осы жерде Алла қалады, біз қазір жиналып отырмыз. Алланың қалауымен ғана ешкіміз, ешбіріміз өзгелерден артық емеспіз. Біріншіден, ақылымыз ешкімнен озып кеткен жоқ. Бізден де ақылды адамдар сыртта жүр қазір. Бізден де тақуа адамдар сыртта жүр қазір. Біз еш нәрсемізбен ерекше емеспіз. Бірақ Алла қалады біз осындай Рамазан айында, осындай жерде ілім алқасында отырмыз. Енді сыртқа қазір мешіттен қадам басып шыққан кезде көшедегі бір-бірімен салғыласып, жаға ұстасып жатқан адамды көріп қалсаңыз, немесе кішкене аяғы қисаңдап мас болған адамды көрсеңіз, немесе өсек тасып бір-біріменен әркімді бір жамандап отырған адамды көрсеңіз, темекі шегіп жатқан адамды көрсеңіз, басқа адамды көрсеңіз, өз-өзіңізді мақтап қойып жүрмеңіз. Өз-өзіңізге таң қалып қойып жүрмеңіз. Өз-өзіңізге разы болып қойып жүрмеңіз. Ей, мынаны түрін қарашы, мына оңбағанның. Я, мешітке кірмей ма? Е, неғып осы сабақ оқымайды? Неғып осы намаз оқымайды? Мен сияқты болмай ма? Я, Аллаға мынандай тірлік істеп отырмын. Мен мешіттен ілім алып келе жатырмын. Мен мешітте жамағатпен асыр намазын оқыдым ғой мен. Бір сағат бойы мына біреу бір нәрселерді айтты, соны тыңдап отырдым ғой мен әйтеуір шыдап. Ұйқым келсе де шаршасам да оразадан. Е, мен аш болсам да жүрмін ғой мыналарға ұқсап. Жаңағыдай су ішіп рахаттан. Бұл не? Адам өз-өзіне таң қалу, өз-өзіне разы болу, өз мен істеп жатырмын деген нәрседен. Осымен байланып қалса бітті. Бұл адам нәпсісіменен күрес алмайды. Барлық нәрсені беруші, бүкіл нәрсені істетіп жатқан Алла Тағала. Бізді Алла осы жерге алып келді. Алла Тағала сыртта да сондай адамдарды жүргіздіріп қойды. Оның орнына Алла қалады, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Алла мені тура жолға салды, Аллаға шүкір. Алла мені бүгін осындай нығметпенен ризықтандырып қойды. Енді ризық мәселесі. Ризықтандырып қойды деп не қылу керек? Осындай Құдайға ғана шүкірлік ету керек. Адам өз-өзінен еш нәрсені көрмеу керек. Кімнен ғана көреміз? Алладан ғана көреміз. Алладан ғана көреміз. Сондықтан да ғалымдарымыз айтады. Ғалымдарымыз, ұстаздарымыз айтады. Сен жасап жатқан нәрсеңе қарама дейді.
Kimge jasap jatsın soğan qara deydi. Yani, ey men namaz okup jatırım. Namazdı men bulay okup jatırım. Men her rakaatında pelin ayattan, pelin süreden okuyum. Her rukukta, sajdede pelin ret tasbih aytam. Mınalar 3 ret aytadım ozu men 21 ret aytam degen sekildi. Jok. Namaz, amalına qarama deydi. Amalda kimge jasap jatsın soğan qara deydi. Yani, biz bir rakaat oksak, biz 10 rakaat okuduk, canımızda biri bir rakaat okudu sol sette. Yendi canı bir rakaat okulan adam benim 10 rakaat adamı salıstırıp kemiydi koy. Ana o asık bastan uzak okup jatır. Bırak bunu yapıp kalmağı mümkün, kabul bulmağı mümkün. Neliktin? Мен осындай намаз оқып жатырмын. Ол амал менен не? Амал менен не деп айтады оны қазақ тіліне тілгемей қалды ғой. Амал мен әуреленіп қалған адам да ол. Амалын бүкіл есілдерді өзінің амалында ол. Кімге құлшылық қылып жатыр? Ол ойлап жатқан жоқ мына жақта. Алланың құдіретін ойлап жатқан жоқ. Allah'ın olsun her şeyini berip jatkanını oylap jatkan jok. Jok, turup alıp jaña ne? Men namaz okup jatırım. Degen sekildi. Öz-özüne süysünüp kalgan, öz-özüne razı, öz-özüne taŋ kalgan. Al endi jañağı 10 rakaat okkan adam jıldam okup jatsa da, ne okup jatsa da, Allah mağan berip jatır, men olsun. Nemen? Okup jatırım. Allah berip jatır. Men hiç nerse istep jatkan joqmın. Bunun bärin berip jatkan mağan Allah. Endi osı Ramazan ayında жалпы біз Алла Тағаладан көп нәрсені сұрап қалғымыз келеді. Солай ғой. Немесе жалпы кез келген уақытымызда Алла Тағаладан өзімізге қажетті нәрселерді сұрап қалғымыз келеді. Осындай жерде Ата илля ас-Сакандари осы ғалымымыз айтады: "Хайру ма татлубуху минху ма хуа талибуху мин" дейді. Сенің ең жақсы Құдайдан талап еткенің Құдайдан ең жақсы сұраған нәрсең дейді. Немесе сұраған нәрселердің, бүкіл сұрайтын нәрселердің ішіндегі ең жақсы, ең хайырлы нені сұрауың керек десе, Алла Тағала бізден не нәрсені талап етті, соны Алланың өзінен сұрауы дейді. Алла бізден нені талап етті? Құлшылық, намазды талап етті. Демек, Алла өзің талап еткендей намаз оқуымды нәсіп етші. Алла бізден ораза ұстау Ne talap etti? Ya Allah, men özün talap etkenin dey, sonday derecede oraz ustağımdı nasip etçi. Ya Allah, men dürüs ömür sürüdü mağan buyurdun, olsun talap ettin menin. Dürüs ömür sürüdü menin mağan nasip etçi. Deyip olsun her sensor. Biz endi canağday, ya Allah, meni meyirmen ala gör, tozağından kutkara gör, azabından alıs ete gör, jennetin nasip ete gör. Қор қыздарды нәсіп ете көр деп жаңа не талап ете береміз деп ар жақтағы да ал бірақ өзіміз соған амал ететіндей нәрсені біз талап етпейміз. Байқайсыздар ма? Дұға жасаған кезде көпшілігіміз байқаймыз, а? Жоқ, бұл қате нәрсе. Имам Ата илля ас-Сакандари жаңа айтқанымыздай өте бір ерекше нәрселерді айтады дедік қой кітаптарының ішінде. Міне осы ерекшеліктерінің бірі осы. Құдай сенен не нәрсені талап еткен болса, Sen Kuday'dan en sorağın nerselerinin içinde en hayırlısı Kuday senin talep etken nersenin sorağını duydu. Yani adal ömür sürü, haramdan bet buru, haramga jolamau, davamdılık beru, er daimdılık. Ya Allah mağan, er künümde, bugün mınanday, yerten ananday, bugün bar yerten jok emes, ya Allah mağan tabandılık nesip et. Ya Allah meni haramından Aparat, haramga alıp baratın joldardan aulak. Halaldı alıp keletin joldardı nasip et degende. Demek, osu aylarda, osu vaqtlarımızda, nemese, her bir künümüzde, her bir sätimizde, biz Allah Taala'dan osu nerselerdi suramız kerek. Sonda nefsimizden küresi alamız. Endi jaña jannatty suray berip, jannatty suray berip, jannatty suray berip, özimiz Allah saqtasın, bükül jañağıdai haramga belşemizden batıp jatsak, onda qaydan jannat? Қайдан жаннат? Ол сұрап
ала салатын нәрсе емес қой. Ол амал етіп сосын сұралатын нәрсе. Амал етіп сосын сұралатын нәрсе. Енді Алла Тағала беріп жатқан нәрселердің барлығы біз үшін ризық болып табылады. Ризық деген Әхлі Сүнна уәл Джамаа ғалымдарының анықтамасында пайда беретін нәрсенің бәрі ризық деген. Не нәрсемен пайда аламыз? Жұтып жатқан ауамыз ризық па? Ризық. Жуып жатқан қолымыздағы суымыз ризық па? Ризық. Киіміміз пайда беріп жатыр ма? Ризық. Тағамымыз ризық. Біз ризық деген нәрсені тек қана материалдық нәрсеге қолданып кеткенбіз. Машине, үй, айлық, ақша. Осы нәрсені ризық деп түсініп қалғанбыз. Ризық деген оны мешектелмейді. Ризық деген материалдық нәрселерді және де бүкіл салихалы амалдар барлығы адамға не нәрсе пайда береді, соның бәрі Алланың несі? Ризық. Тіпті. Бұл харам нәрсенің өзі де адам үшін не болып табылады? Ризық болып табылады. Біреулер сондықтан да ризығыңды адал жолмен тап деген сөз айтылады ғой. Неліктен айтылады? Себебі ұрлығы, жемқорлықтан, тартып алудан, алдап алудан жиналған ақша, мал-мүлік, ол да адам одымен пайдалады. Ол да ішеді, ол да жейді, оны мен киінеді, оны мен көлік алады, үй алады. Ол да ризық. Бірақ ол қандай жолмен келген? Харам жолмен келген ризық. Дәл сол секілді бұл материалдық нәрселерді айтып жатырмыз. Адал жолмен келген материалдық нәрселер бар, ол да ризық. Және де ризық деп салихалы амалдар түрлі терең ұлы мағыналарды да ризық деп атайды. Себебі онымен пайдаламыз. Қазіргі біздің алып жатқан мынау ілімдеріміз, алып түсініп жатқан мағыналарымыздың барлығы Алла Тағала бізге беріп жатқан ризықтар. Сол ризыққа біз Аллаға шүкір, жаңа Алланың айтқан алдында айтқандай, Алланың қалауымен, Алланың нәсібіменен біз осы жерде келіп, сол ризыққа қол жеткізіп жатырмыз. Имам Абу Хурайра радиаллаһу анху деген кезде не деді? Ей, адамдар базарға неге? Базардағы адамдарға барды ғой. Мешітке барыңдар, пайғамбардың мирас таратылып жатыр деді. Мирас дегенде олар не түсініп қалды? Мал мүлікті түсініп қалды. Шауып барған кезде барса мешітте ешқандай ондай өздерінің ойлағандай ештеңке жоқ. Алқа ілім. Мына жерде Құран, мына жерде зікір, мына жерде түрлі ілімдер, хадистер таратылып жатыр. Оқытылып жатыр. Сонда ей, сен бізді неге шақырдың? Қандай саған өкініш болсын? Не қып алдайсың біз дегенізде пайғамбарлар өзінің артынан дирхам, динар қалдырмайды. Пайғамбарлар өзінің артынан тек қана ілім қалдырады. Енді бұл пайғамбарға берілген ұлы ризық, пайғамбарлық, иман, ислам, ихсан. Енді соның түсінігін кімдер? Ғалымдар мирас қорғылып қабылдап алған. Енді сол ғалымдарымыз жазған нәрсені бізге жетіп отыр. Бұл нендей Алла Тағаланың несі? Жомарттылығы. Сол ризыққа біз қол жеткізіп жатырмыз. Демек мағыналар, түрлі мағыналар, және де салихалы амалдар. Енді сол амалдарды біз алғымыз келетін болса, инша Алла, ризықтың барлығын тек қана жақсы жолмен, жақсы ризықты жинағымыз келетін болса, онда нәпсімізбенен күресуіміз керек. Себебі нәпсі деген материалдық адал ризықты ризыққа жетуден бізді тосады. Және де салихалы амалдар ұлы терең керекті мағлұматтардан, мағыналардан бізді тосады. Материалдық жағынан болсын, мағыналық жағынан болсын. Бізді нәпсіміз не қылады? Сөйтіп айналып келіп, материалдық жағынан арам жолменен мал табуға, және де бүкіл салихалы амалдарменен ұлы мағыналардан бет бұруға